25-ші қараша халықаралық елдерге қатысты зорлық зомбылыққа қарсы күрес күні атаулы күн қарсаңында бас прокурордың төрағалығымен отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылық профилактикасы мен қоғамдық орындарда құқық бұзушылықтың алдын алу мәселелері жөніндегі үйлестіру кеңесінің отырысы өтті бас прокурор мемлекет басшысының тапсырма саясында тұрмыс зорлық зомбылық денгейін төмендету бойынша шаралар кешені қабылданып жатқан атап өтті жыл басынан бері 80 адам кісі өлтіргені өлімге әкеп соқтырған ауыр зиян келтірген үшін ұзақ мерзімге бас болсандығынан айырылған ал өткен тоқсанда үшлердің өтініштері бойынша 7000 әкімшілік құқық бұзушы жауапкершілікке тартылды жиында бас прокурор жергілікті жерлердегі прокурорларға үйлестіру шараларымен қылмыс деңгейін төмендетіп құқық бұзушылықтар жасауға ықпал ететін себептерді тергезінде кезінде жоюды тапсырды тұрмыстық зорлық зомбылық деңгейінің төмендеуі үшін зардап шеккендермен тиімді әлеуметтік жұмыс және жергілікті атқарушы органдар тарапынан жеткілікті қаржыландыру тікелей жасалуы тиіс деді алайда елімізде аудандардың 85 бес тағдарыс дағдарыс орталықтарымен қамтылмаған Бұл бұндай бұзушылықтар үшін қамауға алу мерзімі қатаңдатылды егер бұрын сот отбасында ойран сот салатындарды бес күнге 10 күнге 20 күнге дейін аралықта демек екі үш күнге қамауға ала алса енді бірінші шілдеден бастап қамауға алу мерзімі нақтыланды жасалған бұзушылықтың ауырлығына қарай қамау уақыты бес он он бес жиырма күннен кем болмайды тараптардың қайттан татуласуына тыйым салынды бұрын жәбірленуші кінәлі адаммен бірнеше рет татуласатын қазір егер ұрыс керіс қайталанса онда кінәлі адамға қатаң жаза қолданылады полицияның бұл бағыттағы жұмысы қайта қаралды бірінші шілдеден бастап олар арыздану жүйесінен анықтау жүйесіне көшті енді жауаптылыққа тарту үшін жәбірленушінің шағымы қажет емес отбасылық зорлық зомбылық туралы кез келген ақпарат шара қолдануға негіз болады бұл жұмыстың нәтижесінде ағымдағы жылдың екінші тоқсанымен салыстырғанда үшінші тоқсанда әкімшілік жауапкершілікке тартылған отбасын ойрандатушылар саны жеті мыңнан жиырма жеті дейін өсті